құлдық сана туралы бір мынандай ақпарат айтқым келеді. Мысалы, сіздің айналдарыңызда сіздің жақсы көретін бір адамыңыз бар. Сіз ол адамның әрқашанда айтқанымен келісесіз, сол кісінің ойын, пікірін, сөзін дұрыс деп ойлайсыз. Бір күні ол кісі отырады да өзіне ұнамай қалған бір адамды жамандап бастайды. Сол сәтте сіз де отырып аласыз да сол адаммен қосылып бірге жамандайсыз. Енді қараңыз, ол адамның сізге ешқандай зияны тиген жоқ, ол адам сізге жамандық жасаған жоқ, сіздің жолыңызды кескен жоқ, бірақ сіз отырып аласыз да не істейсіз? Ана қасыңыздағы адамның ойына ілесіп, құлдық санамен анау айтты екен деп бірге отырып алып ғайбаттап жамандайсыз. Сөйтіп на ровном месте өзіңізге не істейсіз? Кінә артып аласыз. Мінекей, құлдық сана қарапайым осындай нәрседен басталады. Әрбір адамның өзінің ойы, өзінің пікірі болу керек. Мысалы, маған зияны тимеген адам, ана жақта оны біреу жамандап жатсын, жерден алып жерге салып жатсын, мен ни в коем случае ол адам туралы өзімнің ойымды өзгертпеймін. Ол адам менің ойымда мен үшін жақсы адам. Себебі маған ешқандай зияны келген жоқ, маған кеселі келген жоқ. Мінекей, осындай жағдайда көбінесе мен әртүрлі пікірлер естіп жатамын, әртүрлі айналдарымдағы адамдардан сондай құлдық сананы көріп жатамын. Құлдық сана байқалынбай қалады, бірақ осылай еткізіп анализ жасайтын болсаңыздар, өзіңіздің қандай санада жүргеніңізді бірден анықтап аласыз.